ал қытайда бастауыш мектеп күзетшісі пышақпен шабуыл жасап 39 адамды жаралады олардың екеуінің жарасы ауыр деп хабарлайды жергілікті мемлекеттік ақпарат құралдары оқиға бүгін елдің оңтүстік батысындағы гуанси аймағында болды Су қару ұстаған елу жастағы ли есімді азамат тұтқындалды одан зардап шеккендердің көбі 6 жасқа да толмаған балалар айта кетсек бұлтыр хубэй провинциясында дәл осындай шабуылдан сегіз бала қаза тапқан еді